Жолда парақорлыққа жол бермеу үшін мемлекеттік қызмет істері департаментінің бастамасымен мобильді топ 3 ай бойы зерделеу жұмысын жүргізген. Нәтижесінде 4 басқарма басшысының, 2 аудан әкімінің, 1 кент әкімінің, 1 қала әкімі орынбасарының, 2 ауыл әкімінің қызметтік көліктерімен жол қозғалысы ережелерін бұзғандығы анықталған. Оларға 692 000 теңге айыппұл салынған. Департамент ашық қоғам парасыз өмір бағытында арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында қоғамдық қабылдау өткізіп, түсіндіру жұмысын жүргізді. Мұндағы мақсат заңның үстемдігін қамтамасыз ету, қоғамды парақорлықтан тазарту, заң бұздың ба парада таныста лауазымда көмектесе алмайтынын іс жүзінде паш ету. Департамент тізімінде жол ережесін бұзған бірнеше белгілі шенеуніктердің аты-жөні бар. Қызметтік көлігін жеке мүддесіне пайдаланғандарында атын атап, түсін түстеп қызметтік орындарына хаттама рәсімделген. Осындай нақты тірліктер сыбайлас жемқорлықтан тазаруға бірден бір сеп болмақ, дейді шараны ұйымдастырушылар. Осы жылдың мамыр айынан бастап бізде жолдағы сыбайлас жемқорлықты төмендету бойынша 10 қадам жобасы аясында қоғамдық мониторинг топ құрылып, осы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметіне қоғамды бақылау жүргізуде. Әрине осы мақсаты бұл қоғамды бақылаудың көрсетілетін қызметтердің сапасын арттыру, әкімшілік кедергілер жойылып тасталады. Осы уақытқа дейін 6 қоғамдық қабылдау өткізілді.